Экспо көрмесін өткізу уақыты ұзартылмайды. Бүгін Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының қоғаммен байланыс жөніндегі департамент директоры Сергей Куянов осындай шешімнің қабылданғанын жеткізді. Еске салсақ, кеше Астана қаласының кәсіпкерлер қауымдастығы Астана Экспо 2017 ұлттық компания басқармасының төрағасы Ахметжан Есімовке ашық хат жолдап, шара мерзімін бір айға создыруды сұраған болатын. Бірақ ұйымдастырушылар мен халықаралық көрме бюросы ақылдаса келе өтінішті кері қайтару жөндеп тапқан. Оның себебін экономикалық тиімсіздікпен түсіндіріп отыр. Әсіресе шетелдік павильон иелері жұмыстарын мерзімінде аяқтауды қалайтындарын білдірген. Жоспар бойынша экспо көрмесі 10 қыркүйекте жабылуы тиіс, ал бүгінге дейін көрмені тамашалауға 1 миллион 700 мыңнан астам турист келіпті. Халықаралық көрме бюросының регламенті бойынша мамандырылған көрме 3 ай жалғасады. Біз осы тәртіп бойынша жұмыс істейміз. Бұл астаналық кәсіпкерлердің өтінішін орындай алмауымыздың ең бірінші себебі. Екіншіден, көрменің халықаралық қатысушыларының бюджеті белгілі мерзімге шектелген, сондықтан олардың көрмеге қатысу мерзімін ұзартуы қиындықтар тудырады.